Талғар ауданы Бесағаш ауылында тағы лай көшкіні жүріп, Бурабай коттедж қалашығы тұрғындарына қауіп төндірді. Бұл жолы да жоғарыдан сырғыған топырақ нөмір 8-ші үйдің ауласына түсті. Салдарынан қосалқы құрылыс нысаны қирап, үй қоршауына зақым келді. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. 17 адам қауіпсіз жерге көшірілді. 2015 жылы аталған коттедж қалашығының аумағы техногендік тұрғыдан қауіпті аймақ деп танылған. Еске салсақ, Бесағашта осындай жағдай бір ай бұрын болды. 21 жылы салдым осы үйді. Өзімнің үйім. 23 жылы тауғылады. Ол тауғылағанда мына жоғар жақта кәріс канализация дейді ғой. Сол нелерден судан болды деп біз өзіміз анализге бердік. Анализде сол палычкалар шықты деді. Сол құлаған, үйреніп ағам, сол құлайды, әйтеуір адам шығыны жоқ па дейміз, болды, дейміз де жүре береміз. Үстіңгі жақтардан ливневпен жасадық. Бүткіл жоғар жақтан су не қаз келсін, таудан несін деп. Ұжым біраз ақша салып, біраз нәрсе жасады. Подпорный стена деген бар, соны былтыр доливать етіп, ұзартып, создық. Осына подпорный стена болмаса, мына үйлерін ешқайсысы сау қалмайтын еді ғой. Казниса, Казгидрогеология деген компаниялар бізге қорытындысын береді. Аллам бұйыртса 4-ші күн шығады. 4-ші күн шыққаннан кейін ЧС объявлять етілер ме екен, қалай болады екен, оның бәрі енді қорытындыға байланысты. Ол жерде қандай қорытынды береді.